Сәуірдің 10-шы күні Семейде тағы да бір коронавирусты жұқтыру оқиғасы анықталған болатын. Семейлік Юнус ауданында тұрады. Науқаспен байланысты болған адамдар карантинге алынып, қазірде подъезд тұрғындары оқшауланған. Әкімдік үй тұрғындарына қажетті жағдайдың барлығын ұйымдастырып отыр. Науқас анықталған подъезде бұл күндері күндіз-түні күзет, аудан залалсыздандырылып, тұрғындардың жүрісі шектелді. Арнайы топ құрылып, тұрғындармен әкімдік байланыс жасап отыр. WhatsApp желісі арқылы тұрғындар азық түліктеріне тапсырыс жасай алады. Оны таратуға еріктілер көмекке келеді. Үйдің бір подъезі толық оқшауланған. Мұндағы 15 пәтер тұрғындардың денсаулығы дәрігерлердің бақылауында. Дене қызулары мен жағдайлары күнделікті қадағаланып отыр. Бекітілген алгоритм бойынша қажетті тұрмыстық заттар есіктің алдына дейін әкелінеді, одан кейін пәтер иелеріне дейін жеткізілетін болады. Әлеуметтік желілерде бәзбіреулер есікті қымтап, дәнекерлеп тастады деген сөзді тарады. Бұл енді шындыққа жанаспайды. Неге десеңіз, адам ауырмай тұрмайды. Ертен жедел жәрдем басқа да бір қызметтердің жедел әрекет ету үшін бұл тосқауы болады. Сондықтан бұл жерде күндіз-түні полиция патрулі қызмет атқарады. Ал енді адамдардың подъезге кіріп шығу ол шектелген. Басында үй тұрғындарында үрей болды, кәсіби мамандар тиісті жұмыстар жүргізіп, барлық сақтық шаралары қабылдануда. Тұрмыстық қалдықтар аузы жабылатын жақын жердегі жәшікке салынады, ал еріктілер қорғаныс киімдерімен керектерін жеткізіп беруге әзір. Біз көмек көрсетуге дайынбыз. Осы үйдің тұрғындарына азық-түлік әкелуге әзірміз. Оларға не қажет болса, соны тапсырыспен әкеліп береміз. Елге көмек көрсету деген жақсы ғой. Қолдау көрсеткен сайын өзің содан қанағаттанасың. Адамдарға қуаныш сыйлау үшін еріктілер қатарына ендім. Тұрғындарды әкімдік қажетті қорғаныш заттарымен қамтып отыр, маскалар, қолғаптар жеткізілуде. Ал еріктілер қатарындағы семейліктер халықтың басына іс түскенде қиындықтан жасқанбай, қолдау көрсетуге қай кезде де дайын екендіктерін іс жүзінде көрсете білуде. Нұргүл Садықова, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы.